Өмірнің талай жылын темір тордың аржағында өткізген азаматтарға қоғам қолдау көрсетуі тиіс. Кезінде аяғын шалыс басып қылмыс жасағанымен түзу жолға түзуге ниетті адамдардың қатары артып отыр. Өзекті мәселенің жай жапсары ертең Астанада талқыға түседі. Түрме реформасының үшінші форумына арқау болатын тақырып ресоциализация сен қоғамға керексің деп аталады. Бас прокуратураның департамент басшысы Серікбай Ерімбетовтің айтуынша, соңғы жылдары бостандыққа шыққандардың жұмыспен қамтылу көрсеткіші жоғарылап келеді. Былтыр 914 адам жұмыспен қамтылса, биыл олардың қатары 3000-ден асты. Мамандардың сөзіне сенсек, форум өткен соңғы 2 жылда сотталғандар саны да біршама азайған. Сол уақытта Қазақстан халықаралық түрме индексі бойынша 35-ші орында еді дүние жүзінде. Біздің колониялардағы сотталғандардың саны 49000 болатын. Бірінші түрме форумында белгіленген шаралар аз уақытта өздерінің өміршеңдігін көрсетіп, нақты нәтижелерге жетуге себеп болды. Ең бастысы, құрметті әріптестер, халықаралық түрме рейтингінде біздің еліміз 55-ші орынға көтеріліп, түрмедегі сотталушылар санынан индексі жоғары елдерді қатарына шықтық.